Алматыда кафетерия кафесінің оқу залында өзге астанатты фотокөрме жұмыс істеуде. Экспозицияға жеке фотографтар мен суретшілердің 30 шақты жұмыс қойылған. Суреттер Астана жайлы түрлі авторлық көзқарастар мен ойларды топтастырған. Жұмыстарды жинақтағанда біз Астананы басқаша қырынан көрсеткен авторларға басымдық бердік. Күнде жұмысқа бара жатқанда немесе қонаққа келгенде елорданы қалай қабылдайды, алған әсерлерін суреттерге түсірсе екен дедік. Біз өз мақсатымызға жеттік, өйткені жұмыстары өте қызықты болып шықты. Көрмені 7 тамызға дейін тамашалауға болады. Кіру тегін. Жиырма бесінші шілдеде Алматы кинопрокатына француз режиссері Дэвид Мороның «Менің жалған жігітім бол» шартты романтикалық комедиясы шығады. Бұл журналдың бас редакторы Алиса Лантенс туралы хикая. Бойжеткеннің талғамы биік, абырой беделі зор, резюмесі тамаша. Алайда үлкен мансапқа жету үшін ол өзінің жеке өмірі жайлы небір қитұрқылықтарды ұйымдастыру керек. 18 жасар жігітпен жүреді деген сыбысты таратады. Оқиға соңы немен аяқталады? Кинокартинаны көрген соң білесіз. Фильмнің ұзақтығы 1,5 сағат. Чаев тобы Алматыда. 26 шілдеде Том Самон Баре на воде шарапханасында рок-группа концерт қояды. Кеште хитке айналған 17 жас, Жылабал, Аргентина, Ямайка сынды танымал әндер шырхалады. Билеттер бағасы 6000 тенге. Концерт кешкі сағат 9-да басталады.